Шығыс Қазақстан облысының полиция қызметкерлері қарақшылық шабуыл жасады деген айыппен екі адамды ұстады. Оның біреуі 15 жыл бойы іздеуде болған. Өткен жылдың наурыз айында Каменный карьер ауылында өңір жұртшылығын дүрліктірген қылмысты оқиға болған еді. Бетперде киіп, тапанша, пышақпен қаруланған топ зейнеткердің үйін тонап, әшекей бұйымдары мен ірі көлемдегі қаржыны қолды қылған. Сондай-ақ үй иесінің автокөлігін айдап кеткен. Олардың үшеуі ұсталып, тиісті жазаларын алды. Біреуі із жасырып үлгергенімен таяуда олда қолға түсті. Осы іздестіру жұмыстарының нәтижесінде сонау 2003 жылы Аягөз қаласында дүкен тонағандардың арасында болған тағы бір күдікті ұсталды. Осындай қылмыс үшін бүгінгі күнде 10 жылдан 15 жылға шеккен жаза күтіліп тұр. Біреуі қамауда Павлодар қаласында, екіншісі Алматы қаласында. Алматы облысында да ұйымдасқан қылмысы топ мүшелерінің қолына кісен салынды. Олар Қарасай ауданында ауыл дүкендерін тонаумен айналысқан. Қолға түскен күдіктілерден бетперде, атыс қаруы, арнайы жасақ киімі сияқты айғақ заттар алынды. Полиция департаментінің баспасөз қызметінің хабарлауынша, 4 адамнан тұратын топ 7 қарақшылық шабуыл бойынша жауапқа тартылып отыр. Ауыл дүкендерін торуылдаған күдіктілер кешқұрым күндік ақша түсімін тапсыратын кезде арам ойларын жүзеге асырып отырған. Осы қаскелең аумағында магазиндерге қарақшылық жасадық. Досбалада абрез болды. Ол магазиндерден ақша алдық. Күдіктілерден тәркіленген шолақ мылтық сараптамаға жіберілді. Келтірілген материалдық шығын шамамен 500 мың теңгені құрайды. Соттың санкциясына сәйкес уақытша ұстау изоляторына 2 күдікті қамаққа алынды. Сонымен қатар олардың өзге де қылмысқа қатысы бары анықталуда. Солтүстік Қазақстан облысында 1964 жылы туған ер адам өрттен қаза тапты. Қайғылы оқиға Уәлиханов ауданындағы Кішкене Көл ауылында болған. Екі пәтерлі жер үйдің бірінде газ баллоны жарылып, іштегі жиһаз бірден отқа оранған. Төтенше жағдайлар қызметінің күшімен өрт 1 сағат шамасында толық өшірілді. Жарылыстан үй қабырғасы қирамаса да біраз аумақты от шарпыған. Қатты күйік алған ер адам ауруханаға жетпей, жедел жәрдем көлігінде жан тапсырды. Ертіс өңірінде қауіпсіз қала жедел алдын алу шарасы өтті. 3 күнге жалғасқан шара барысында полицейлер 1000-нан астам жол қозғалыс ережелерін бұзушылықты анықтаған. Тәртіп сақшылары құжаттарды тексерумен қатар көлік апаты жиі болатын жол учаскелерін ерекше назарға алды. Қазіргі уақытта облыс орталығында жол қозғалысын бақылайтын 50-ден астам құрал орнатылған. Автокөлікті мас күйінде басқару бойынша 31 факт анықталды. Және де аса ауыр құқық бұзушылық бойынша бізде 300-ден астам құқық бұзушылық анықталды.